облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев қаладағы құрылыс нысандарына барып атқарылып жатқан жұмыстарды көрді. Аймақ басшысы алдымен Қорқыт Ата әуежайының жаңа терминалында болды. Құрылысы былтыр бастаған нысан жуырда пайдалануға беріледі. Қазіргі күні айнала абаттандырылып, жарық шамдары орнатылып жатыр. Бұл жұмыстар маусым айының ортасында аяқталады деп күтілуде. Осыдан соң облыс әкімі жайлы мектеп ұлттық жобасы шеңберінде сол жағалауда салынып жатқан 900 орындық білім ордасында болды. Содан кейін оқушылар сарайы мен үстел теннис орталығының және жақында ғана іргетасы қаланған заманауи стадионның құрылысын көрді. Айта кету керек, спорттық нысан УЕФА халықаралық ұйымының талаптарына сай салынатын болады. Нұрлыбек Нәлібаев қан орталығына да барды. Медициналық нысан жақында ел игілігіне табысталмақ. Бүгінде дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Орталық жылына 5000-10000 адамға қызмет көрсетеді. Аймақ басшысы 300 орындық жатақханасы бар 400 орындық физика-математика мектеп-интернатының құрылыс барысында бағамдады. Мұнда құрылыс жұмыстары былтыр басталған болатын. Қаржыландыру жағынан ешқандай мәселе жоқ. Нұрлыбек Нәлібаев ел игілігі үшін есік ашатын әрбір нысандар сапалы салынуы тиіс деді.